Қарашай Шеркеш педагогикалық колледжі республикамызда еңді ертедегі деп саналады. 1916 жылда кепленіп түзілген оқу отан Россиядың түрлі регионларына бізім республикадың мектеплеріне мұңылаған кеспілі специалистлерді берген. Педагогикалық колледжін бұйыл бітіретаған бірнеше яс адемлер Икон Халқ ауылының Эльнур деп аталынған балабауында практикаларын өтеділер. Оқытушының әм еластырушының елінің қалавында Икон Халқ ауылының Эльнур балабауы педагогикалық колледжмен біргелес балабауда методикалық іс деген амаламады атқардылар. Дөрт юмадың арасында педагогикалық колледждің оқушылары иған әм алған білімлеріне таянып, практикада өтіп өзлерінің кеспілері бойынша іс әрекетін баслауға әзірліклерін көрсеттілер. Сол күн олар балабаудың түрлі күплерінде ден қару, эсап, тілді өрлендіру бойынша дерісілер озғардылар. Карина Аюбова кішкейлей оқытушыдың кеспісін алмаға ой еткен. Оның айтуынша оқытушы әрбір дерісті аңламлы, қызықлы, әр сабидың көңілін тауып, емсақ сөзін айтып білмей керек. Бұ сүйдімлі емегерлі қыз оқытушылардың әйелінен. Эсапсыз дүния йоқ дегенше Карина балабаудың сабилері мен түрлі эсапларды шештілер, кеплерді айырып үйренділер. Нағади түсті? Қызыл. Қызыл, әрі. Нағша? Сары. Сары. Көк. Көк. Әм? Көгілің ғади болады? Ясыл. Ясыл, ару. Чешекей, сенде? Менде чешекей. Бапи кімде де? Менде бапи. Қар бабай кімде де? Менде. Сенде, Аделина да, ару. Педагогикалық колледждің 4-ші курсының студенткасы Келдіхан Байысова болса, сабилер мен йол-йорықты тұтуға қаратылған қызықлы дерісті озғарды. Балалар көлікті айдаушылар да болдылар, светофордың түрлі командаларын айырылдар, йол белгілерімен таныстылар, ойын еркевінде білімлерін беркіттілер. Елда да бала бауға яңы савилер келеділер, ем тәрбие алушылардың борышларының бірі оларды яшауға әзірлеу, йолда туатан қауфлықтан сақлау болады деп санайды Келдіхан Байысова. На дорогах там их пол, и в хозяин светофор. Пили два месте цвета, вам приставят их пола. А светофоры классный цвет, опасен путь, дороги нет. А если желтый цвет горит, он приготовьтесь, говорит. Зеленый вспыхнул, впереди, свободен путь, пола идти. Вот он знак, таких немного, это главная дорога. Если едешь ты по ней, ты становишься главней. И тебе как будто Бог уступал все дорогу. Если видишь этот знак, знай, что не просто так, чтобы не было проблем, уступи дорогу всем. Если нужно вам лечиться, знак показки паниста, то серьезно так столов, там вам скажет путь столов. Вес машинам запрещать, не пытайся сгоряча ехать мимо кирпича. Все знакомые полоски начали. Грустно ту сторону ведет пешеходный переход. Это знак такого рода у нас стражи. Когда переходит с вами вместе, мы за руку в этом месте. В этом месте пешеход терпеливо транспорт идет. Он устал уже шагать, хочет пассажиром стать. Алина Канглиева тәрбиелаушының кеспісі ең маңдылардың бірі деп санайды. Бала бауда ісілер үшін сабилерді шынты сүйумен сүйіп, алал болып, керексінше айқасып, оларды бұл әлемет дүниямен таныстырып білмей керек, дейді Алина. Сол күн боляк тәрбиелаушы балалармен ойын кепті, интерактив тақтады қолданып, түрлі юмақлар шештілер, айуанлардың тауысларын айырдылар. Айлақ толы әм терен негізі болған дерісті ұғынлау балаларды арияқлы өрліндіреді, дейді Канглиева. Итак, первая загадка.
У меня отличный слух, умный взгляд и тонкий нюх. Сразу лезу с кошкой в драку, потому что я... Собака. Ребята, а как будет кролик на ногайском? Коян. Коян, правильно. Коян. Не пахарь, не кузнец, не плотник, а главный на селе работник. Давай, Эмир. Лошадь. Ребята, вы слышите это? Кто издает эти звуки, ребят? Барашка. Верно. Эти звуки издавал барашек. Ой, правильно. Хотите его потрогать? Да. С места не встаем, я подскажу каждому. Я как тут порезу мои ножницами. Амина Баранукова болса ашық дерісін басынан соңына дейін ноғай тілді ұзғарма сүйді. Қызалақтың айтуынша ол бала бауда сілеп басласа, ФГОС программадан айырым балаларды ноғай әдетлерімен, мүллет ойынларыман, әдет ерларыман юық таныстырып, ноғай тілді мүллет байрамларды, түрлі амалламаларды үғынламаға мұрат салады. Дүңгелігімізді төменге біраз саламыз, басымыз ван. Түгірік түземіз. Басында оң яқтан басылаймыз. 7. Құтылдық. Ендігісі басында оң яққа бұрылып. Білмеймен деп етеміз. Аңсын. Сол яққа. Мемен бірге басылаймыз. Білмеймен. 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 Яққа бұрылып. Білмеймен. 1. 2. 3. 4. Мемен бірге басылаймыз. 1. 2, 3, 4. Егіз қызлар Миленайым Миланы Туркменовалар болса, бала баудың тербеланушылары мен ноғайдың түрлі әдет ойынларын көрсеттілер. Атша, выз, таван, тірес ойынларында қызлар да, яслар да ортақшылық етіп, көш қару яқтан болымлықларын сынадылар. Ерді не бар? Ешешеке. Қазанда не бар? Қайқына. Ашы көтір мені арқаңа. Дедім бербеттің балалар, міне мынадай ағашлар мен табан тірес деген ойын ойнағанлар. Ясларымыз бізім сөйлі, күшлерін көрсті еклер. Екі яс, бірінші табан тіреске тұрымыз. Екі яс, екіншіге тұрамыз. Аяқларыңыз тіреп отырыңыз. Басылаймыз. Соң бір-бірінен әлемет ярасық қызалақлар ноғайдың бесік ерларын естірділер. Үші-үші етер бұл, үші-үші еткен соң, апыл-тапыл басар бұл. Аяғын бек басқан соң, школаға барған соң, школаға барған соң, ұқу язы білген соң. Оқу язу білген соң, армияға барар бол. Армияға барған соң, яуға қырғын салары бол. Педагогикалық колледждің оқытушылары болса, озған дерсілердің барысын, йорығын тергеп, қызлардың еткен құлықларына икон баға верділер. Әлбетте, студент қызлардың мұндай йоғары кепті білім сандығын толтыратағаны номайлысылерін Умар Хабеков атлы педагогикалық колледждің оқытушылары кіргістеділер.
Воспитатель является одной из самых социально значимых профессий. Тәрбиелеушінің кеспісі ең маңызды керекті кеспілердің бірі. Оның іс-әрекеті балада өрлендіруге, кеплеуге қаратылған. Біздің колледжде Ноғай районынан балінші студенттер білім аладылар. Бұл қызлар оқуда алған білімлерін, болымдықларын игі көрсеттілер. Сегодня у девочек как раз была возможность показать свое мастерство, профессиональные навыки. Я считаю, что это им удалось. И в будущем мы надеемся, что девочки выберут наше образовательное учреждение для освоения профессии воспитателя. Обучение в детском саду является... Балабауда дерслер озғару педагогикалық әрекеттің бір юнелісі. Мұнда алған білім баладың есінде беркіп қалады. Сегодня занятие тому доказательство. Сегодня мы наблюдали с вами занятия по физическому, математическому, социальному и речевому развитию, где студенты показали процесс воспитание и обучение дошкольников в дошкольной образовательной организации с применением занимательных и развивающих игр. Икон халқы ауылының Елнур Балабауының етекшісі Инесса Кумбратовадың белгілеуінше ашық дерслерді жүргізген. Қызалақлар айлақ егерлік кепте өзлерінің алған білімлерімен пайдаланып, практикада өттілер. Басшының айтуынша бол аяқ тәрбиелаушыларға бұл меканда орын табылық. Бізім балабауымызда бек ес, икон ес беремізді білемен ана тілімізге, туған тілімізге, ем өзіміздің халқымыздың әдетлеріне бек икон ес береміз. Ем әрбір байрамды да Ноғай тілінде атқармаға шалысамыз. Икон етіп Наурыз байрамды атқардық. Балалар бек зауқланып, бек сүйініп, өзлеріне берілген жатлауларды үйренеділер, ерларды үйренеділер зауқланып, мүлет киімлерімізді киініп, қайтып зауқланып, ойынларды ойнайдылар, қовыз дауазын тыңлап, ерларды келістіріп, ерлайдылар. Бек икон есбереміз деп санаймын мен өзіміздің тілімізге. Мен Мансурова Салимат Менгілебиевна, 33 жылдан бербетін тәрбиелеуші болып құлық өтемен. Бек өзім ісімді сүйемен. Ем янымды беріп құлық етемін деп санаймын. Балаларды бек сүйемін. Ем татым коллективте құлық етемін. Бек ару қызларымыз бар, өзлерін құлықларын білет аған. Ем солармен бірге бір-бірімізге ярдам етіп, өзіміздің тілімізге, өзіміздің халқымызға бек ес бермеге шалсамыз. Балаларға со өзіміздің білген затларды бермеге шалсамыз. Білімлерімізді өзіміздің халқымыздың ақында, өзіміздің тіліміздің ақында шалсамыз балаларға. Дүниеде бек көп тіл, әр тілді де сыйлап біл. Көп тілдердің ішінде туған тілім Ноғай тіл. Атайлардан қалған тіл, өмір байы болған тіл, шоқырақтай сесілі тіл, қырғытардай есілі тіл. Юзлеп йыллар яшаған, шіпелергін йоймаған. Ана тілім Ноғай тіл, юрекке сылы алал тіл.